Сәлеметсіздер ме құрметті студенттер, бүгінгі біздің сабағымыз органикалық қосылыстардағы атомдардың өзара әсері жоспар бойынша танытайық. Ковалентті полюсті полюссіз байланыстар жайында ұғымдарына тоқталамыз. Электртерістілік, органикалық молекулалардағы электрондық эффекттер, индуктивті эффект және мезомерлі эффект жайында айтатын боламыз. Жалпы органикалық қосылыстар молекуласындағы атомдар бір-бірімен белгілі бір тәртіппен валенттілігіне тәуелді орналасқан білеміз. Егер олардың орналасуы бұзылатын болса, жаңа заттардың түзілуіне әкелетін білеміз, иә? Демек, коваленттік байланыс дегеніміз бұл жалпы сигма және пи байланыстар тән бұларға. Коваленттік байланыс электрон жұптасы арқылы түзілетін байланыс айтамыз. Мысалы үшін қарапайым бейорганикалық қосылыстар тұз қышқылы су аммиактың түсіндірейік. Мысалы сутекті білеміз, орналасу ретінде бірінші топта орналасқан, демек сыртында бір жалпы электрон бар, иә? Ал хлорда 7 топта орналасқан, жалпы электрон саны 7, бірақ ұяшыққа қарасақ бір жалқы электрон бар екен. Демек осы жалқы электрондардың жұптасуы арқылы түзілген байланысты ковалентті полюсті байланыс дейді екен, және оған сигма байланыс деп белгілейміз. Бір ғана дара байланыс болатын болса, бұл сигма байланыс болады. Сутек өзінің электронын хлорға беріп, молекула тұз қышқылын түзіп тұрғандықтан сутек сигма плюс болады. Заряды плюс, демек оны сигма плюс деп белгілейтін боламыз. Ал хлор өзін электрон қосып алып, сутекті жанына тартып тұрғандықтан сигма минус болады. Оның кеңістікте орналасуы білеміз, S деген шар тәріздес, яғни бір электронды. Ал хлор деген дантел тәріздес, яғни қарап тұрсаңыз, бір жазықтықтың бойында жатыр, яғни бұл бір жазықтықтың бойында жататын болса, сигма байланыс. Тура сол сияқты су молекуласын қарастыратын болсақ, оттекті білеміз, 6-шы топта орналасқан, демек соған қарай соңғы электрон қабаты 6-мен біту керек. Құрамында қарап тұрсақ, 6 электронның ішінде екеуі жалпы екен, екі жалпы, екі сутектен жұптасқан электрон түзіп тұр, дағаны арасында байланыс үзіліп су молекуласын беріп екен. Демек бұл жерде де солай, арасындағы жұптасқан электронды нүктемен белгілемей, осылай сигма байланыспен белгілейтін боламыз. Мысалы, сутек беріп тұр сигма плюс, оттек өзіне қосып алып тұр сигма минус. Орналасуын қарап тұрсақ, жазықтықта бір бетке орналасқан, бір жазықтықта орналасқан деп айтуға болады. Яғни бұл SP. Мысалы, алкандарды білеміз, алдыңғы сабақта айттық, гибридтену түрі SP дедік. Оны сызып та көрсеттік, яғни SP гибридтенуі. Ал тура сол сияқты, мысалы, көмірсутекті айтатын болсақ, көміртек пен сутектен құралған, иә? Көміртек 4-ші топта орналасқан. Сыртында бір жалқы электроны бар, және сутек бір жалқы электроны бар. Сол екі жалқы электрон жұптасқан электрон түзгендіктен ол көмірсутекті түзіп тұр, яғни ол органикалық қосылыстың бастамасы. Демек, электртерістілік бір-біріне тартылуы туралы айттық. Мысалы, көмір сутек хлорға беріп жатыр деген сияқты, бұл кезде электртерістілік ұғымы. Кімнің электрон тартқыштығы жоғары, сол минус зарядты алады. Мысалы үшін топ бойынша Менделеевтің қатары бойынша қараңыздар, топ бойынша солдан оңға қарай электртерістілігі жоғарылайды. А төменнен период бойынша төменнен жоғары қарай электртерістілік жоғарылайды деген сөз. Бейорганикалық химияда білеміз, Бекетов қатары деген бар, сутекке қарап айтатын едік, иә? Енді бізде органикалық қосылыстар болғандықтан көміртекке қарап айтамыз. Көміртек өзіне дейінгі элементтердің электртерістілігі жоғары, керісінше өзінен кейінгі тұрғандар электртерістілігі көміртектен жоғары деген сөз. Келесі органикалық қосылыстардағы молекулалардың өзара әсері деген ұғымды айта кетейін, түсіндіру үшін. Жалпы бізде органикалық қосылыс көмір сутек, иә? Демек көмір сутекке және оның туындылары деп айтқанбыз алдыңғы сабақта. Демек туынды деген сөз функционалдық топ. Жалпы атау функционалдық тобы гидроксил деген, мысалы OH. Жалпы функционалдық топ бұл. Ал егер бұны біз жаңағы алкандарға немесе алкадиендерге, көмір сутектерге қосатын болсақ, ол кезде бұл орын басушы ретінде кетеді. Себебі бір сутектің орнын басады деп айтқан болатынбыз. Сол сияқты функционал топ карбонил тобы мүмкін, карбоксил тобы болуы мүмкін, амин тобы болуы мүмкін. Демек біздегі осы амин топтары немесе осы жалпы орын басушылардың эффектісін анықтау керек. Мысалы үшін, мынау этил спирт. Жалпы білеміз, көміртектің электртерістілік жоғары ма әлде оттектік ма? Жаңағы полин қатарына келеміз, мысалы үшін. Полин қатарында қарасақ, көміртектің оттек кейін тұр, фтордың алдында тұр, почти предпоследний, ол соңғы электртерістілігі жоғары фтор болатын болса, оның алдында оттек екен. Демек,
электронды оттек өзіне тартып алады деген сөз. Демек біз осы орын басушылардың электрон тартқыштығы мен электрон бергіштігін қарастырамыз. Және сол арқылы зарядтарын қою арқылы индуктивті эффект, мезомерлі эффектілерді анықтаймыз. Жалпы индуктивті эффект дегеніміз, егер орын басушы, айттық ә, орын басушы кімдер екен? Яғни жалпы олар функционал топтар. О, егер орын басушы байланыстардың электрондық тығыздығының сутегімен салыстырғанда өзіне қарай күштірек ығыстыратын болса, теріс индуктивтік әсер болады. Мұндай орын басушыларға галогендер, карбоксил, карбонил топтар жатады деп айттық. Жаңағы полин қатарындағы көміртектен кейінгі тұрғандар. Егер көміртектен кейінгі тұрған орын басушылар көмірсутекке келіп қосылатын болса, демек ол кезде I минус, яғни индуктив минус болады деген сөз. Егер керісінше электрон тығыздығы сутегімен салыстырғанда жоғарылататын болса, онда оң индуктивті әсер болады. Мысалы, оған алкилдік топтар, алкил дегеніміз айтқан болатынбыз, радикал топтар. Метил, этил, папил, бутил деген сияқты. Егер осы радикал топтар келетін болса, ол кезде индуктив плюс болады. Осы топтардікі. Және одан бөлек, егер бейорганикалық элементтер келіп қалатын болса, ол кезде олардікі көміртекке дейін орналасып тұр. Мысалы, бірінші, екінші, үшінші топ элементтері I плюс болады, индуктивы плюс болады деген сөз. Ары қарай мезомерлі эффектке қазір жеке тоқталамыз. Енді осы индуктивті эффектті түсіндірейік. Жалпы индуктивті эффект сигма байланыс арқылы беріледі. Жаңа сигма байланысты көрсеткен болатынбыз. Полюсті байланыс түзген кезде, иә, міне дара байланыспен байланысты. Жалпы мына қосылыстың атауы төрт көміртек, демек бұл бутан негізі төрт көміртек. Ал гидроксил тобы жалғанып тұрғандықтан радикал болып кетеді деген бутил спирті, иә, немесе бутанол. Демек бутанолдың құрамында орын басушы кім? Гидроксил тобы. Демек біз осы гидроксил тобының эффектісін анықтау керекпіз. Яғни гидроксил тобының электр терістілігі жоғары төмендігіне қарай анықтаймыз. Мысалы үшін мына радикалдар гидроксил тобында оттек, демек оттек полин қатары бойынша көміртектен кейін орналасқан, немесе топта да солай, иә? Солдан оңға қарай артады дедік қой. Демек өзіне мына көміртектерден электронды өзіне тартып алады. Бұлардың барлығы электрон бергендіктен сигма плюс болады. Ал гидроксил тобындағы оттек өзіне тартып алған үшін сигма минус болады. Сигма минус болды деген сөз I минус болады, яғни эффект минус болады. Ай, оны электрон акцептор деп атаймыз. Егер электронын берсе, орын басушы электрон донорлы болушы еді. Керісінше, орын басушы электрон қосып алса, электрон акцепторлы болады. Яғни оны қысқартып EA деп жазуға болады. Электрон донорлыны ED деп жазамыз. Оқулықтарда бар, қарасаңыздар болады. Екілесі, электрон донорлық қай кезде болады? Яғни түсіндік қой, иә? Индуктивті қай кезде минус болады? Полин қатары немесе менделеевтің кестесін еске түсіреміз дағыны, көміртектен кейінгі топ элементтері келіп қалатын болса, немесе карбонил, карбоксил, алкил тобынан басқа топтың барлығы келіп қалатын болса, ол кезде индуктив бізде минус болады. Соған орай электрон акцепторлы болады. Ал керісінше электрон донорлы болатын кезі, мысалы үшін, міне, индуктив минус болатын орын басарлар, ген, білеміз, электр терістілігі жоғары, иә, демек бағыттаймыз, қараңыздар, ставка көрсетіп қоямыз осылай. Міне, хлор тартып жатыр. Жанына келеміз де I минус деп жазып қоя саламыз. Мысалы үшін мында карандашты қолданып көрейік қазір. Электронды жазатын болсақ. Ой, болмайды екен. Жарайды, артқа кетейік. Негізі жазылу керек еді. Жарайды. Так. Демек жанына I минус деп жазып қоямыз. Тура сол сияқты нитро топ келіп тұр. Нитро топ азот білесіздер 5-ші топта орналасқан. Одан бөлек оның құрамында екі оттек бар. Демек бұлардың электр терістігінің барлығы жоғары ғой. Сондықтан керісінше радикалдан нитро топқа қарай тартылады. Мына жердің барлығында үстіне қоясыздар сигма плюс, сигма плюс. Нитро топ өзіне қосып алды сигма минус. Яғни бұл сигма минус болды деген сөз индуктив минус болады. Электрон акцептор болады. Гидроксил тобы жаңа айттық, тура солай. Мына радикал, этил радикал гидроксил тобына электрон береді. Сондықтан бұл электрон акцептор болып тұр, тартып алған. Сигма минус, демек ол индуктив минус деген сөз. Келесі индуктив плюс болатын кездер. Ол ингалер деген реактив бар. Мысалы, оның құрамында галоген және магний жүреді үнемі. Егер осы топ келетін болса, қараңыздар, магнийдің электр терістілігі көміртектен төмен. Сондықтан ол керісінше электронын береді деген сөз. Радикалға қарай.
мынау бізде этил ғой мысалы иә ішке қарай береді бағытты кері қарай солға қарай көрсетеміз да жанына ай плюс деп қоямыз ол кезде көміртектікі сигма минус болады керісінше магниттікі сигма плюс болады деген сөз немесе полин қатарын еске түсірсек тағы да көміртекке дейін бірінші екінші топтар иә топ элементтер демек литий литийді білеміз электр терістілігі төмен ол көміртектің алдында тұр мышкамға кетіп қалды міне демек литий өзінің электронын береді радикалға қарай демек оны бағыттап көрсетеміз міне стрелкамен көрсетіп тұр литий сигма плюс болып тұр яғни сигма плюс болды деген сөз ай плюс деген сөз өзінің электронын беріп тұрған ішке қарай көрсетеміз осылай бағыттап кете береміз келесі мезомерлі эффект мезомерлі эффект деген ұғымды білу үшін бізде қабысқан қабысу деген ұғыммен танысу керекпіз яғни қабысу жүйесі дегеніміз PP немесе PP қабысулары ол кезде мезомерлі эффект пайда болады барлық қосылыстарда бірінші міндетті түрде индуктивті эффектті тауып аламыз яғни ол жаңағыдай электр терістігіне қарай ал мезомерлі эффектіні табу үшін қабысу болу керек қабысу деген ұғымды қазір түсіндіремін так мышка қайда кетті қараңыздар қабысу деген мысалы сигма байланыс арқылы берілуі демек индуктивті эффект болатын болса ал p p байланыстар арқылы берілуі ол бізде мезомерлі эффект болады екен сигма байланыстары байланыс қой демек оған алкандар жатады ал алкендер алкадиендер орын басушылармен қатарласып келіп қабысу жүретін болса ол кезде мезомерлі эффект байқалады деген сөз мысал үшін винил диметил амин деген қосылыс мынау винилдің құрамында білеміз пи байланыс бар иә міне қараңыздар мына екі жағындағы сутек беріп тұр ол жалпы әр винилдің әр көміртегін жеке жеке жазамыз да ғана гибридтену ғой енді екеуін жеке жеке жаза аламыз және пи байланыстарын сызамыз аминнің тобында аминді қарайтын болсақ жалпы азоттың максимум валенттілігі 5 иә топ бойынша енді қараңыздар оның жалпы түрі дегеніміз осы азоттың электроны бар электрон сыртында кәдімгі жаңағыдай ұяшықты сызып қарасаңыздар бір жалқы электроны бар сол жалқы электроны бізге береді демек осы лармен қабаттасып жүретін болса қараңыздар міне мынау егер кеңістікті қарайтын болсаңыздар асты мен үсті бүйір қабаттасу жүреді мына асты мен үстінде демек қабаттасып жүретін болса ол кезде бізде мезомерлі эффект пайда болады мысалы үшін қараңыздар дивинил эфирін алатын болсақ тура солай дивинилда екі бізде көмір сутек бар арасында пи байланысқан бар сигма пи байланыстар және оттекті білеміз сыртында жалқы электрон бар бір жалқы электроны бар керісінше қарасаңыздар қабаттасып тұр пи байланыстар мен байланыстар қабаттасып тұр мысал үшін келесі слайдта ма міне мезомерлі эффект қабыс эффекті яғни былай ыңғайлы бұлтсызып егер түсінбей қалған болсаңыздар жалпы былай жаттап алуға болады бұл орын басушының әсерінен электрондар тығызының пи байланыстарының жүйесімен таралу деп айттық қой жаңа иә ал сигма болса ол индуктивті эффект болады жалпы мезомерлі эффект жаңағы индуктив сияқты минус тер плюс заряд болған көрсете береді екі қабысу жүйесі болу керек қараңыздар мына сызықпен көрсетіп қойдым мынау пиді береді иә мысалы арасын бір сигма үзіп тұратын болса қайтадан пи келетін болса демек бұл кезде қабысу жүреді егер арасын екі сигма үзіп кетсе ол кезде қабысу жүрмейді міндетті түрде пи сигма пи болу керек түсіндік қой келесі мынау сызып қойған электрон білеміз ғой жаңа көміртекті сызып атты тәрізді электрон демек екінші қабысу жүйесі пи сигма п болса жазған кезде кәдімгідей міне п пи қабысу болса қабысуын айтқан кезде п сигма пи деп айтпаймыз жай ғана п қабысу деп атаймыз қараңыздар пи сигма бір дара байланыс үзіп тұру керек келіп тұр және сигма п болып тұр егер арасында мынау байланыстың арасына бір сигма байланыс қойылып кететін болса ол кезде қабысу жүрмей қалады мына жақтан жүруі мүмкін мына жақтан жүрмей қалады арасын бір ғана сигма дара байланыс үзіп тұру керек демек қабысқан жүйелер пи болады екен осы кезде мезомер пайда болады бізде қараңыздар пи сигма пи көзге көрініп тұр иә мезомерлі эффект өзі сразу көзге көріну керек п пи қабысулар бұл п орбиталды барлар жаңағы оттек азот гендер деген сияқты осы топтар азоттың жай ғана өзі емес амин топтары келуі мүмкін деген сияқты бұл
күкірттің топтары бар. Байланыспен кезектес келу керек, қараңыздар міне. Арасын сигма өсіп тұр, но P жаңағы орбиталдардағы P электрон, одан кейінгісі сигма, қайтадан P келіп тұр. Демек, қабысу бар, арасын бір сигма өзу керек. Көп студенттердің шатасатыны хлор келсе, олар мысалы қабысу жоқ деп кетеді. Егер қараңыздар, міндетті түрде галогендер келсе, міндетті түрде P электроны бар деген сөз. Ойда болсын, P орбиталы бар деген сөз. Түсінді ғой? Оттектің жалғыз өзі келіп қалса да P орбиталы бар деген сөз. Азот амин топта келіп қалса да P орбиталы бар деген сөз. Егер мынандай P көрмесеңіздер. Түсінді ғой? Келесі жаңағы артқа айтайық. Демек, мындағы мезомері минус болатын кездер. Мысалы, мынау карбонил тобы альдегид, иә? Қараңыздар. Екі пи бар. Не үшін алдыңғы сабақта айттым мен карбонил карбоксил топтарын ашып жазамыз дедім. Ол осы үшін керек, эффектін анықтау үшін. Мысалы, COOH жазған кезде элементтің валенттілігі сақталу керек. Оттек 2 валентті, иә, сутек 1 валентті, көміртек 4 валент деген көрініп тұр. Демек, осы валенттіліктің сақталуын жазған кезде бізге мына пи байланысы беріп тұр, бірақ оттек қараңыздар. Мысалы үшін, осы бар ма, жоқ па? Сразу көзге көріну керек. Қараңыздар, жаңа айттық пи деп айтып кетсек, мынау сигма бір дара байланыс қайтадан пи келіп тұр. Егер мына жерде сызық болатын болса, обязательно оттектің сыртында п бұлты бар деп қарастыратын едік орбитальда. Демек, пи келіп тұрғандықтан бірінші маңызды пи болып тұр. Қабыс отырып пи пи болып тұр. Демек, қабыс отыры пи пи қабысы болатын болса, мезомерлі теріс болады. Қараңыздар, оттек алып тұр ғой өзіне, бақыттап көрсетесіздер. Оттектің күші көп, тем более пи баланспен байланысты тұр, демек бұл мезомерлі минус болады деген сөз. Енді бензол сақинасын сызсақ та 3 пи бар, қараңыздар. Сигма пи, сигма пи, иә? Арасында сызып көрсетеміз деп алдында айтқан болатын, бұл сигма байланысты береді, дара байланысты. Орын басушы бізде карбоксил тобы. Карбоксил тобында жарайды, әр жеке мысалы оттек үшін гидроксил тобы, мынау гидроксил тобы болып тұр ғой. Оттек үшін, гидроксил тобы үшін жеке анықтап алу керек дейтін болсаңыз, бәрібір мынау сутек оттекке береді, оттек пиға қарай тартылады. Бәрібір маңыздысы бізде мына екі балансымен байланысты оттек болып тұр. Демек, бұл кезде эффект бар ма, жоқ па? Қараңыздар, бар. Міне, пи байланыс, сигма байланыс, қайтадан сақинаға қарай кетіп отыр, пи байланыс. Демек, сақинадан кетеді деп көрсетіп қоямыз. Жолдың әр бұрышында көмірсутек бар ғой, ана көмірсек, мына көмірсутекке тартылады, бұл келесіге тартылады, соңында келеді дағын оттекке қарай шығып кетеді. Демек, оттектің электр терістілігі жоғары, және пи байланысы бар, қабаттасу жүріп тұр, яғни қабысу бар, демек мезомері минус болады. Бетонитрил тобын алатын болсақ, тек қана ол алкен немесе мынандай екі байланысқа тән емес, бетонитрил деді мысалы үш байланыс бар, бұған да тән. Білеміз, көміртек, мынаның бәрінің бұрышында көміртек бар, иә? Көміртектің электр терістігі жоғары ма, әлде азоттық ма? Оны білеміз, азоттық жоғары. Демек, кез келген қосылысты жаңа айттым, бірінші индуктивті анықтап аламыз деді. Мысалы үшін, мынаның индуктиві қандай? Оттек тұр, демек, бірінші индуктивін жазып кетеміз. I минус, M минус деп. Оттек өзіне тартып алып тұр ғой. Келесі де тура солай. I минус, M минус. Келесі бензонитрил де солай. Бірінші индуктивін табылатын болсақ, I минус болып тұр ол. Қарап электр терістілігі жоғары азоттікі. Ал енді қабысу бар ма? Бар қабысу. Қараңыздар, азотты міне. Сақинаның ішінде пи байланыс бар. Көріп тұрмыз міне, екі байланыс, иә? Арасын бір байланыс, сигма байланыс өсіп тұр. Қайтадан пи келіп тұр. Міне, сигма пи, сигма пи байланыс келіп тұр ғой. Демек, қабысу бар. Қабысу түрін айтатын болсақ, пи пи қабысу, мынау да пи пи қабысу. Электрон тартқышты сыртқа қарай кетіп баратқанын осы бағытпен көрсетеміз. Азот алып жатқанын көрсету керекпіз. Одан кейін барып бағытын көрсетіп болғаннан кейін эффектін жазамыз M минус. Мезомер оң кезі. Пи үтір пиде жазамыз да, мысалы ол кезде обязательно M минус болады. Мезомер минус болады. Ал егер битлі болатын болса, электрон болатын болса, ол кезде мезомерлі оң болады. Себебі қараңыздар. Мысалы, амин тобы болсын, оттектің жалқы электроны бар, иә? Электрон деген білеміз, үздіксіз қозғалыста жүреді, осындай үздіксіз қозғалыста болады, ол қайда барарын білмейді. Егер оған жаңа бір зат қосылмаса, ол кері қарай кетіп, мына заттарға қарай тартылуы мүмкін, пиға қарай.
айтуға да болады қарапайым тілмен. Немесе ол қабысу орбитальді орналасқан кезде бір-бірінен жаңағы айт бүйірімен кәдімгідей кеңістік орналасуын қарасақ қабысып тұр. Демек бұл керісінше ішке қарай, электрон ішке қарай береді азот. Азоттың біріншіден индуктивін табатын болсақ, индуктиві минус, иә, азоттың күші көп, электрлігі. Ал мезомерін табатын болсақ, қабысу түрінде мезомері оң болайын деп тұр, себебі электрон ішке қарай келеді, тыға қарай тартылайын деп тұр. Жалқы электрон ішке қарай келеді деп айтуға болады. Ішке қарай тартылды, оны бағыттаймыз ішке қарай. Демек, керісінше пқ қабысу болса, мезомер оң болады. Мына қосылыста да мысалы бутил винил эфирінде де айтатын болсақ, мында пи байланысы бар, азотта п орбиталі бар. Оттек дегенім, оттек жалғыз өзі келіп тұр, демек оттекте электрон бар деген сөз. Ол керісінше пиға қарай тартылады. Мысалы былай қарай оңға қарай кетпейді. Бұл дара байланысқан бутилді беріп тұр ғой. Ішке қарай, кері қарай, солға қарай тартылады. Мына жақта пи байланыс шығып тұр. Қабысу осы жақтан болып тұр. Демек кері қарай көрсетеміз бағытты. Ол кезде мезомерлі оң болады. Мысалы үшін фенолет иону деген бар. Оттек. Мына жерде зарядпен көрсетіп қоямыз ион ретінде. Себебі оттектің валенттілігі мында дұрыс болып тұрған жоқ. Бір байланыспен ғана бір валентті сияқты болып тұр. Бірақ бұл ион. Ионы кезінде оттек тек ион түрінде кездескен кезде оның эффектісі плюс болады. Мезомері. Керісінше п қабысу ішке қарай жүреді. Көрдік қой. Бұл мезомерлі эффект. Қабысу. Демек қабысу тағы да қайталап айтамын. Пи қабысу болатын болса, қараңыздар, пи арасын сигма үзіп тұр, пи болатын болса, ол кезде мезомері минус болады. Ал керісінше пи қабысу болатын болса, мезомері үнемі көбінде оңға сәйкес келеді. Міне тағы да бір мысал, жаңағы этил винил эфирі, жаңағы бутил этил винил эфиріне ұқсайды. Ой, точнее, бутил винил эфиріне ұқсайды дегенім. Қарап тұрсаңыздар міне. Жаңағыдай оттектің орбиталы пиға қарай тартылып тұр, ішке қарай электрон береді деген сөзді ғана. Керісінше көміртекке тартылады, ол кезде мезомер оң болады. Гидроксил тобында да сыртында керісінше егер гидроксил тобы да келсе, мына арасында бір сигма байланыс бар, жарайды, ол түсінікті, иә. Оттектің п орбиталі бар, демек қабысу түрі керісінше п электрон ішке қарай береді деп түсіндіреміз да ғана. Ішке қарай көрсетеміз, мезомері оң болады. Керісінше өзіне тартып алса, минус болушы еді. Міне галогендер жалғыз өзі келсе, бұның орнында бром, йод болуы мүмкін. Хлор керісінше п электрон ішке қарай береді. Сөйтеді тағаны, мезомері оң болады. Ал жалпы мынау сіздерге шпаргалка. Кім эффектіні тақырыпты дұрыс түсінбей қалды және анықтауда қиналса, осы кестеге қарауға болады. Бұл жалпы орын басушылардың электрондарының әсерін табу. Қараңыздар, орын басушы деген түсіндік, алкил топ радикал, иә? Радикалдардікі үнемі плюс болады екен. Табуға қиналсаңыздар. Бірақ бағытын көрсету керек, стрелкамен қай бағытқа қарай жүріп жатыр. Оңға ма, солға ма, кім тартып жатқанын көрсету керек. Амин топтары үнемі А минус, М плюс болады. Түсінікті ғой, мезомері оң, индуктиві минус болады. Соған орай электрон донор ма, акцептор ма қысқартып жазғанда жаңа мен айтқан электроакцептор деген сөз, электрон донорлы деген сөз. Гидроксил топтары соған орай А минус, М плюс болады. Бұл Чуковкина кітап оқулықтың ішінде так, 77-ші бетте бар. Осымен сабағымыз аяқталды.